Алдағы уақытта мемлекеттік қызмет көрсету саласында көптеген тың өзгерістер орын алады. Мәселен, Астанада операторсыз онлайн қызмет көрсететін орталықтар ашылады. Сондай-ақ, бірқатар құжаттарды рәсімдеу ісі жеңілдейді. Бұл туралы дүйсенбі күні парламент мәжілісіндегі үкімет сағатында ақпарат және коммуникациялар министрі Дәурен Абаев мәлімдеді. Толығырақ бүгінгі заң жобасы бағдарламасында армысыздар. Алдарыңызда Бекзат Жүсіп. Бір терезе қағидасы расменде өз жемісін берді. Көпшіліктің жұмысын жеңілдетіп, мәселесін бір жерден шешуге жағдай жасады. Басқасын айтпағанда соңғы жылдары бірқатар облыс орталықтарында ашылған автокөлікті тіркеу мен жүргізуші куәлігін беруге арналған 14 мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығы нәтижелі қызмет етіп жатыр. Осы орталықтар арқылы тек қана 2017 жылдың қаңтар-қазанында 314 мыңнан астам жүргізуші куәліктерін алып, 1 миллион 218 мыңнан астам адам автокөліктерін тіркеуге қойып немесе шығарған. Алайда бұл бағытта жетілдіретін кемшін тұстары да бар. Бүгінгі таңда министрлік не істеп жатыр? Мына мемлекеттік қызметті бәсекелестік ортаға жіберу мәселесінде қандай талдау жасалды? Министрліктің жанында неше түрлі зерттеу институттары бар. Осылар нені осы талдап, тереңдетіп, осы бәсекелестік ортаға берсек, осы халқымыздың, осы әуре-сарсаңын азайтсақ деген шараларды жасады. Бүгінгі таңда жасыратыны жоқ, әлде болса баяғы әсіресе ауылды орындардағы анау 100-200 шақырым жерден келіп бір қағаз алу үшін қаншама уақыттарын кетіреді, қаражаттарын жұмсайды. Мен осының барлығын біз оңтайландыратын уақыт келді деген сияқты. Жаңа баяндамада айтылды, біраз 36 қазіргі қызмет оңтайландыру жолында жатыр деп. Ол әлде болса аз. Мәліметтерге қарағанда қазір 746 мемлекеттік қызметтің 621 немесе 83%-дан астамын азаматтар мемлекеттік корпорациялар арқылы алады. Бүгінгі таңда республика бойынша оның 349 фронт кеңсесі, яғни қызмет көрсету орталықтары бар. Онда 22 мыңға жуық қызметкер жұмыс істейді. Олар жыл сайын 34 миллионнан астам қызмет түрін көрсетеді. Осы орайда депутаттар халыққа қызмет көрсететін орталықтардағы мамандар жалақысының жайын сөз етті. Еліміздегі орташа жалақы 120 мың теңгеден асып отырған қазіргі кезде небәрі 75 мың теңге жалақы алатын қызметкер өзінің жағдайына көңіл толып, алаңсыз жұмыс істейді, көлденең табыс табуды ойламайды дегенге сену қиын. Сондықтан халыққа қызмет көрсету орталықтарының тұрғындарға көрсететін ақылы қызметтерін көбейтуді қоса алғанда, олардың кірісін молайту жолдарын жан-жақты қарастыру және соның есебінен қызметкерлерінің еңбекақысын көтеру мәселесін шешу қажет. Жауапты ведомство басшысының айтуынша, алдағы жылдан бастап халыққа қызмет көрсету орталықтары мамандарының жалақысын көтеру жоспарда бар. Алайда әзірге нақты қанша пайыз екені белгісіз. Келесі жылдан бастап бюджет арқылы жалақын көтеруді көздеп отырмыз. Екінші, осы мемлекеттік корпорацияның өзінің ішкі жұмысының жетілдіру, жақсартуының арқасында корпоративное управление соның арқасында қызметкерлерге жалақыны көбейту. Ол мәселе екі жақтан да бір жағын шешіледі деп мен сенемін. Осы жұмысты біз жалғастырамыз. Бұл саладағы көпшілікке ұнайтын тағы бір жаңалық қажетті анықтамалар санының азаюы. Әсіресе ең көп сұралатын мекенжай анықтамасын ендігі жерде кез келген жерге талап етіп тапсырудың керегі болмай. Бұл азаматтардың ғана емес, халыққа қызмет көрсету орталықтарының да жұмысын жеңілдетеді. 2016 жылды біз талдадық, соның 90%-дан астамы, 98%-ға дейін осы анықтамалардың 5 анықтамаға қатысты екен белгіледік. Ол мекенжай туралы, сотталған, сотталмаған туралы, осыны бір 5 қана анықтама. Осыны біз енді адамдар ары-бері бір мемлекеттік органын алып, екінші мемлекеттік орган апармау үшін, біз осы мемлекеттік органдардың арасындағы ақпараттық жүйені біз интеграциялау мәселесін қарастырып жатырмыз. Сол кезде біз осы көптеген анықтаманы келіп алу мүмкіндіктерінен біз осы ақпараттандыру арқасында біз азайтамыз деп сенеміз. Сондай-ақ, сәрсенбі күнгі мәжілістің жалпы отырысында Қазақстан Республикасындағы кедендік реттеу туралы кодекстің жобасы екінші оқылымда мақұлданды. Бұл құжатта өзгеріс көп. Ендігі жерде кедендік рәсімдердің барлығы электронды түрде жасалады.
яғни декларация бұрынғыдай қағазбен емес онлайн режимде толтырылады. Бұл біріншіден жолаушылардың, әсіресе кәсіпкерлердің жұмысын жеңілдетеді. Оған қоса жемқорлықтың алдын алуға бағытталған. Депутаттар, тауарларды жойғаннан кейін пайда болған қалдықтарды одан әрі кәдеге жарату жөніндегі мәселелерді шешуге, кедендік операцияларды жасау кезінде бюджетке төлеуге жататын салықтық түсімдердің түрлерін атап айтқанда кедендік алымдар мен баждарды арнайы деппингке қарсы өтемақы баждарын нақтылауға, уәкілетті органның рұқсатынсыз бір қойма шегінде тауарларды өткізгені үшін уақытша сақтау қоймасы, кеден қоймасы, еркін қойма иесін жауаптылығын алып тастауға бағытталған түзетулер енгізді. Сонымен қатар депутаттар заң жобасын жекелеген нормаларын Қазақстан Республикасының қолданыстағы заңнамасына сәйкес келтіру бойынша түзетулер, сондай-ақ заң жобасының мазмұнын нақтылайтын және жақсартатын түзетулер енгізді. Заң жобасы бойынша 120 түзету келіп түсті, олар мүдделі министрліктер, ведомстволар мен қоғамдық бірлестіктер өкілдерінің қатысуымен жұмыс тобының 6 отырысында, сондай-ақ комитеттің кеңейтілген 2 отырысында жан-жақты талқы қаралды. Жаңа кеден туралы кодекстің тағы бір ерекшелігі бұл шетелден тауар немесе басқалай өнім әкелген тұлғаға баж салығын төлеуді кейінге шегеруге немесе бөліп төлеуге мүмкіндік береді. Бұл әсіресе ауыл шаруашылығы саласындағыларға үлкен демеу дейді мамандар. Мәселен, сырттан техникалар мен түрлі тыңайтқыштар таситын дихандар енді мемлекет белгілеген пайыздық мөлшерлемені төлеу арқылы бір айға дейін салықты кешіктіріп төлей алады. Ал жекелеген жағдайларда 6 айға дейін ешқандай пайызсыз бөліп төлеу қарастырылған. Қазақстанда келесі жылдан бастап онлайн сақтандыру жүйесін енгізу көзделіп отыр. Осы арқылы халық сенделіп кеңселерге бармай-ақ, агенттердің көмегіне жүгінбестен үйде отырып, интернет арқылы сақтандыру шарттарын жасауға мүмкіндік алады. Бұл үшін заңға біраз өзгеріс енгізу керек. Қазір мәжіліс қабырғасында қаралып жатқан сақтандыру қызметі туралы құжатта осы мәселелер қамтылған. Бұдан былай елімізде сақтандыру жүйесі өзгереді. Салалық заңға көптеген өзгеріс енгізілмек. Соның бірі енді туристік агенттіктер мен операторлар шетелге шығатын демалушыларды өздері сақтандырады. Бұған қажетті қаржы туристік пакетте қарастырылуы керек. Фактически турист это может сделать только по возвращении в Казахстан. То есть будучи за рубежом, турист оказался незащищен. И в-третьих, туристік операторлар мен агенттіктердің қазіргі уақыттағы тәжірибелері туристеріміздің қорғалмағанын көрсетіп отыр. Демек, турист Қазақстанға қайтып келіп, алдымен сотта туристік операторлардың жауапкершілігі барын дәлелдеуі керек. Бұл турист үшін өте күрделі жұмыс. Себебі заңнамада туроператорлардың нақты қандай жауапкершілігі бары, ол қалайша жауапты болатыны анық жазылмаған. Оған қоса, турист бұл мәселемен Қазақстанға қайтып келгенде ғана айналыса алады. Яғни туристің құқығы шетелде толық қорғалмаған. Бұл жерде халыққа алаңдаудың қажеті жоқ. Жолдамалар құны аса өзгермейді. Яғни демалушы азаматтар қосымша сақтандыруға шығындалмайды. Бұл шамамен әрбір адамға тәулігіне 1 доллардың шамасында болады. Ал туроператорлар болса, жазатайым жағдайда 3 миллионнан 17 миллионға дейінгі шығынды өтеуге міндеттеледі. Это вид страхования через туроператора будет как бы обязательным. Поэтому при туроператор арқылы жасалатын сақтандырудың бұл түрі алдағы міндетті болмақ. Қандай да бір жарақат алып, немесе ауырып қалған жағдайда туристің қолында сақтандыру болады. Оған бірден медициналық көмек көрсетіледі. Өзгеріс осы бағытта. Бұл көпшілік ойлағандай туристің қалтасына ауыр соқпайды. Мәселен, Еуропа елдерінде Шенген визасын алып жүргенде жақсы біледі. Онда сақтандыру 1 күнге 1 евроның жобасында. Мұнда да сондай. 10-15 күнге демалысқа 3,5 мың ақш долларын төлеп жатқанда, сақтандыруға 2-3 мың теңге қосып төлеу қиын болмайды деп ойлаймын. Кейінгі жылдары елімізде туристік операторларға алданғандар қатары артты. Бірі қаржысын төлеп шетелге ұша алмаса, енді бірі сырттан елге келе алмай жатады. Бұған кінәлі туроператорлар мен агенттіктер. Қазір туристік компаниялар көбейіп кетті, алайда оның бәрі бірдей талапқа сай емес. Олардың қызметін бақылап жатқандар шамалы. Енді ретке келтіретін кез жетті, дейді депутаттар. Дерек үшін айта кетейік, Ұлттық банктің мәліметінше қазіргі таңда еліміздің сақтандыру секторында 32 сақтандыру ұйымы жұмыс істейді. Олардың активтерінің жалпы көлемі 920 миллиардтан астам теңгені құрайды.
Шетелде қиындыққа тап болған туристердің ісіне көп жағдайда мемлекет араласады, қыруар қар жұмсап, елге алдырады. Өйткені біздегі сақтандыру жүйесі әзірге тиімді жұмыс істемей тұр. Сақтандыру қорлары демалушылардан қаржыны жинап алғанымен, қиындық кезінде қара көрсетпей, қауқарсыздық танытады. Бұларды жазалауға заң солқылдақ болып тұр. Бұған қоса, өз бетімен сақтандырусыз саяхатқа аттанып, кейін әлдебір проблемаға тап болғанда мемлекеттің көмегіне жүгінетіндер де көп. Ал өндірістегі сақтандыру мәселесін депутат Бақытгүл Хаменова көтерді. Ауылдан келген қаракөз бауырларымыз ағал құрылыс компанияларында қала берді сол мұрау қара жұмыста жүріп талай арандап қалып жатыр. Олардың талай сол оқыс оқиғалардың кесірінен денсаулықтарына зиян келгендігіне сіз де біз де куәміз. Бірақ ешқандай да сақтандыру болып жатқан жоқ. Ол балалар қалай манағы зорлық көрді сол күйінде ешқандай қаражат та ештеңе де алмастан сол шабуыл қаза шабуыл күйінде қалып жатыр. Ол бар факт. Сондай-ақ автосақтандыру төлемінің мөлшерін көтеру көзделіп отыр. Заңға сәйкес жол апатында денсаулыққа зиян келтірілген жағдайда автосақтандыруға төленетін сақтандыру төлемдерінің мөлшері 50%-ға дейін өсуі мүмкін. Тиісінше зардап шеккен тарапқа төленетін өтемақы мөлшері де жоғары болады. Біздің автомобильді жүргізетін адамдардың барлығының страховкасы бүгін бірінші ДТП-ға дейін ғана. Егер кінәлі болса, ал енді оның бәрі кінәлі ме, кінәлі емес пе, оған уақыт өтеді. Оны біздің сот арқылы шешім келгенше. Бүкіл дүние жүзінде білесіз, егер бір ДТП болса, мәселесін тастайды да страховой компаниясына звондайды да кете береді. Артында бар іс-шараның бәрін сол страховой компания өзі бәрі шешіп жатады. Ал бізде тұру керек, жұмыстан қалу керек, барлық жаңа. Одан кейін ол мысалға я қаңтар айында болу керек, я мамыр айында болып қалуы мүмкін. Сонда жаңа кісі страховкасы 1-2 ай ғана қажет болады. Қалғаннан ол ДТП-дан кейін ол қайтып жаңа страховкаға өту керек. Накопилось ряд вопросов, которые носят экономический характер. И без соответствующих актуальных расчетов ввести изменения... Бұл бағытта біраз шешімін табуды күтіп тұрған күрмеуі қиын мәселелер бар. Біріншісі әрине қаржылық жағдай. Біздегі автосақтандыру бағасы төмен, ал орналған девальвациялардан кейін көліктер құны өсіп кетті. Көршілес елдермен салыстырғанда да біздегі автосақтандыру лимиті аз. Сондықтан осы мәселелерді шешіп алмай сақтандыру жағдайын жақсартамыз деу бекер. Сондай-ақ жаңа заң жобасы аясында онлайн сақтандыруды енгізу көзделіп отыр. Осылайша тұрғындар кеңсеге бармай-ақ, компаниялармен интернет арқылы келісімшарт жасай алады. Ең бастысы, сақтандыру қызметтерінің құны төмендеп, төлем жасау жеңілдей. Қазір қаралып жатқан заң жобасында 3 кодекс пен 19 заңға өзгерістер енгізілмек. Заңға өзгеріс енгізу уақыт талабы дейді құжатты дайындаған ұлттық банк мамандары. Өйткені біздегі қолданыстағы сақтандыру жүйесіне халықтың сенімі аз. Бизнестің де бұл қызмет түріне көңілдері толмайды. Оған қоса халықаралық талаптарға жауап беру жайы тағы бар. Сондықтан саланы бір ретке келтіру керек. Заң жобасындағы барлық тұжырымдамалық өзгерістер сақтандыру нарығын дамытуды тежеп отырған проблемалық мәселелерді шешу бағытталған. Қазіргі уақытта сақтандыру нарығын дамытуды тежеп отырған себептер ерікті сақтандырудың жеткілікті дамымауы, халықтың және бизнестің сақтандыруға деген сенімнің болмауы. Сақтандыру қызметтерінің республиканың барлық өңірлерінде қол жетімді болмауы және сақтандырушылардың цифрлық технологияларды ендіру деңгейінің жетілмегендігі. Жалпы алғанда заң жобасы негізгі 4 міндетті шешуге бағытталған. Ол сақтандыру нарығының қаржылық орнықтылған қамтамасыз ету, сақтандыру қызметтерінің өңірлерде қолжетімді болуын арттыру, сақтандыру өнімдерінің сапасын арттыру және құнын төмендету. Сақтандыру қызметінің қазіргі таңдағы маңызы да рөлі де ерекше, сондықтан оны халықаралық талаптарға сай етіп, оңтайландыру қажет. Осы ретте мамандар барлық саладағы сақтандыру қызметін жетілдіру жолдарын қарастырып жатыр. Қазір мәжілістің қарауындағы заң жобасы біраз сүзгіден өтіп сенатқа жолданады. Сенат құптаса, соңында президенттің қол қоюына жіберіледі. Бүгінге айтарымыз осы, келесі көріскенше аман сау болыңыздар.